Қазір көп нәрсе жоқ. Айталық, салық төлеу үшін сабылу жоқ. Себебі бұл жүйе де автоматтандырылды. Кеңседен шықпай-ақ интернет арқылы салық төлеушінің кабинетіне кіріп есепті тапсыруға, түрлі ақпараттар алмасуға мүмкіндік бар. Есесіне тағы бір жоқпен табысып отырмыз. Ол салық төлеу мәдениетінің төмендігі. Қаржы министрлігіне қарасты мемлекеттік кірістер комитетінің мәлімдеуінше, қазір 1 миллион 238 мыңнан аса жеке тұлғаның салықтық берешегі бар. Қарыздың 40%-ден астамы корпоративтік табыс салығына тиесілі. Тағы 36%-ден көбі қосымша құн салығының үлесінде. Ал кәсіпкерлердің қарыз көлеміне қарасақ, ол да ойландырады. Осы жылы басталған салық амнистиясына ілігетіндердің өзі 90 мыңнан асып тұр. Берешектің мөлшері 340 миллиард теңге. Оның 130 миллиард теңгесіне кешірім жасалады деп қаржы министрлігі хабарлады. Қарыздың көп бөлігін көтерме және бөлшек сауда, құрылыс саласы, тау-кен өнеркәсіптері еншілеп тұр. Осы сандардың өзі салық төлеуде салғырттық барын санаға қондырады. Себебін іздеген мамандар бизнес жүргізудегі сауаттылықтың төмендігі деп мәселенің төркінін тапқандай. Демек, салық амнистиясы қамыт болған қарыздан құтылу ғана емес, өткен қателіктен өнеге алу. Берешекті бермесе, кәсіпте береке де болмайтыны бесенеден белгілі. Сондықтан бұл рақымшылыққа атүсті қарау ағаттық екені аңғарылады. Оған айғақ болатын ақпараттарды Нұрбек Шынтемірұлы айтып береді. Өткенге көз жүгіртсек, егемен елдің тарихында бизнес саласын қолдау мақсатында 4 рет салықтық рақымшылық жүргізілген. Қаржы мамандарының айтуынша, тек соңғы 2011 және 2015 жылдардағы акция шеңберінде өсімпұл мен айыппұл бойынша 143 миллиард теңге есептен шығарылған. Ал 2014-2016 жылдары тіркелмеген мүлкін жасырын қаражатын заңдастырғандарға ешқандай айыппұл салынған жоқ. Бұл амнистия жеке тұлғаларға қатысты. Айта кету керек, соңғы салықтық рақымшылық шапағатын көрген кәсіпкерлердің 37%-ында қазір салықтық берешек жоқ. 680 мыңға жуық салық төлеушінің 17 мыңы заңды тұлғалар, 105 мыңы дара кәсіпкер, 557 мыңы жеке тұлға болған. Игі шара биыл да жалғасты. Осы рақымшылыққа ілінген тұлғалар негізгі берешектерін, негізгі салықтарын 2019 жылдың 31 желтоқсанын қосалғанда төлеген жағдайда сол уақытқа дейінгі есептелген өсімпұлдар кешірімге жатады. Қаржы министрі өкілінің мәліметінше, қазіргі дейін 90 мыңнан астам шағын және орта кәсіпкерлік өкілдері осы рақымшылыққа ілініп отыр. Олардың 340 миллиард теңгеге жуық салықтық берешегі бар. Оның 210 миллиарды негізгі салықтық қарыз болса, 123 миллиард теңгесі өсімпұл, 7 миллиард теңгеден астамы айыппұл. 2015 жылы 120 миллиардтан аса жаңағы рақымшылық жасалған. Сол кездегі рақымшылыққа іліккен шағын және орта бизнес өкілдерінің 67%-дан асасы қазіргі уақытта мемлекет алдында ешқандай қарыз жоқ жұмыс атқарып жатыр. Бұл деген өте үлкен көрсеткіш. Айта кету керек, ірі кәсіпорындар, жер қойнауын пайдаланушылар және акцизделген өнім өндірушілер бұл салықтық рақымшылыққа үміттері бола алмайды. Сонымен бірге бұл жолға салықтық амнистияға жеке тұлғалар да қатыса алмайды. Қостанайлық кәсіпкер Азамат Игіліктің үй жиһаздарын шығарумен айналысқанына 15 жылдай болған. Өз ісінің шебері Азамат кейде қаржылық қиындықтар болып тұрады дейді. Сондықтан салық рақымшылығын жасау шағын және орта бизнеске үлкен қолдау екенін айтады. Түрлі жағдайларға байланысты уақытылы салық төлей алмай қалатын адамдар көп ақ. Соның кесірінен айыппұл, өтемпұл жамап алып жатады. Енді соларды жоятын болса, бизнестің дамуына жақсы әсер етеді деген ойдамын. Қостанайдағы кәсіпкерлердің жалпы салық қарызы 3,3 миллиард теңге екен. Соның негізгі бөлігі шағын және орта бизнеске тиесілі. Олар негізгі қарызын төлесе ғана өтемпұл мен айыппұлдары жойылады. Биыл облыстағы 2703 шағын және орта бизнес құрылымдары салық рақымшылығына іліккен. Алайда олардың басым бөлігінің төлеу қабілеті төмен. Қызылорда облысындағы өркендеп келе жатқан сервистік компанияларының бірі осыдан 2 жыл бұрын жосықсыз тексеру кесірінен шығынға белшеден батқан. Оның тоқтаусыз өсіп жатқан айыппұлы 240 миллион теңгеден асты. Алайда кәсіпорын алдағы салықтық рақымшылыққа үлкен үміт артады. Сол көмекті
әрине күтеміз. Шыннан жалақыны көтеруге де біздің жұмысшыларға ол үлкен өзінің септігін тигізетінеді. Бүгінде Қызылорда облысында салықтық берешегі бар 1800 шағын және орта бизнес субъектісі бар. Олардың қарызы 2 миллиард теңгеден асады дейді мамандар. Жалпы салық рақымшылығын ені көздейді. Бұл шағын және орта бизнестердің белгілі бір мөлшердегі соммасын босата отырып, олардың жалпы дамуына жағдай жасалады. Яғни айтқанда салықты әрі қарай жүргізуге, жаңа кәсіп түрін ашуына, жаңа идеялар мен бастамаларын жүргізуге жағдай жасалады. Жалпы жолдаудың түпкі мақсаты елдің тұрмысын, әлеуметтік әл-ауқатын көтеру. Ал Ақмола облысында 2805 салық төлеуші рақымшылыққа ілігеді. Есептен алынып тасталатын айыппұл мен өсімпұлдың жалпы көлемі 1 миллиард 600 мың теңге шамасында. Соның өзінде облыс қазынасына түсуі тиіс негізгі қарыз 3 миллиард теңге. Ірі салық төлеушілер мен акцизделетін өнімдерді өндірушілерге рақымшылық жасалмайды. Айыппұлдарды есептен шығару, сондай-ақ оңалту және банкроттық туралы заңнамаға сәйкес салық төлеу мерзімін кейінге қалдырған немесе оңалту рәсіміне тұрған салық төлеушілерге қолданылады. Батыс Қазақстан облысының кәсіпкерлері мемлекет қазынасына 5 миллиард теңге берешек. Қазір бұл тізімде 1900 салық төлеуші тіркелген. Ал биылғы жылдың 1-ші қаңтарынан бастап шағын және орта бизнес үшін салықтық амнистия күшіне енеді. Осы ретте 2018 жылдың 1-ші қазанына дейін жиналған айыппұлдар есептен шығарылады. Бұл тек бизнес өкілдері өздерінің негізгі қарыз мөлшерін толық жапқан жағдайда мүмкін болады. Батыс Қазақстан облысында 1 миллиард 600 миллион теңге есептен шығаруға жатады. Мемлекеттік кірістер департаментінің мәлімдеуінше, аймақтағы 46 мың бизнес субъектісінің 7-8 пайызының ғана мемлекет алдында берешегі бар. Салық төлеушінің осы ағымдағы жылдың 1-ші қазанның айына дейін, қазанына егер де 1 миллион теңге көлемінде берешегі болып болған болса, соған есептелген өсімпұлдар, егер де осы миллион теңгені келесі жылдың 31 желтоқсан айына дейін төлеген болса, өсімпұл жойылады, шегерілді. Яғни 1 миллион теңгеде 200 мың немесе 300 мың теңге. Қазынашылар өсімпұл мен айыппұлды есептен шығару жұмыстарын алдағы наурыз айында бастамақшы. Мемлекеттік кіріс органдары бұған дейінгі рақымшылық шаралары тәрізді бұл акциядан да үлкен нәтиже күтіп отыр. Такая акция позволит. Мұндай рақымшылық шарасы орта және шағын бизнестің жандануына септігін тигізеді. Кәсіпкерлерге үлкен көмек болатыны сөзсіз. Кәсібін кеңейтуге, жұмыс орындарын сақтауға мүмкіндік береді. Жалпы халықтың әл-ауқатының артуына, өмір сапасының жақсаруына да сеп болады. Бұл туралы жолдауда айтылып, елбасы нақты тапсырмалар берген болатын. Сонымен салықтық рақымшылық шарасы басталып кетті. Бұл сөзсіз бизнестің дамуына серпін береді. Нұрбек Шынтемірлі, Нұрлан Оспаналы, аймақтық тілшілердің көмегімен жеті күн.